Мен Қазақстан азаматымын, Сейтмұхаммед Шежінбекұлы. Іле Қазақ автономиялы облысы Құлжа ауданы Баяндай ауылы та тұратын Мұзаппар Смайылұлы 1986 жылы 2 айдың 1 күні туылған, азаматтық куәлігі 65 41 01 19 86 02 01 28 24. 2016 жылдың соңында алып кеткен бұл жігітті. Бұл жігіт өзі жекелей жұмыс істеп, мынау Қытайдың Лянтун Кунсу деп қояды, соның бөлімшесін ашып, өзі еңбегіменен қаржыланып, өз еңбегіменен ақша тапқан, қомақты ақша тапқандығы себепті осы жігітті ұстап алып кеткен. Осы жақында естуімізше, бұл жігітті 10 жылға сотталды деп, сонда ешқандай қылмысы жоқ. Ол тек қана өкіметке істеген орнында тиісті өкіметке тапсыратын ақыларын, налогтарын беріп отырған. Қазіргі жағдайда бұның шешесі қайтыс болып кеткен, осы себебінен бір апекесі арақ ішіп көшеге шығып кеткен, өкіметтің қарбағын істеп жатқан бір ағасы ода жұмысқа істей алмай әзір сау адам емес, иә ауру адам емес, ортада денсаулық болып қалған. Сол үшін осы жігітке араша сұраймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлынан, сыртқы істерден, құзырлы орындардан, халықаралық бірлескен ұйымдардан, адам құқығын қорғау орындарынан осы азаматымыздың өз еркіндігіне, отбасына оралуына араша сұраймын. Рецептіміз, фамилиямыз Сейтмұхаммед Шежінбекұлы, was born April 7, 1976. He is a citizen of Kazakhstan. He said, Dosun. His friend who was living in Bayandai village, Kulja County in the Kazakhstan prefecture, Xinjiang, China. His name is Muzaffar Smailulu. Was born February 1, 1986. He is a citizen of China. The Chinese ID card number is 6541019860201285 4. He said his friend was arrested in 2016 and till now any information about him, and he doesn't know where is he now. He was a successful businessman. He said he founded Lantung Telecommunication Company, and he is a rich man. He said maybe he is arrested because he was rich, and the Chinese police confiscated all his property also, including his money in bank. Қазіргі кезде ешқандай хабар жоқ, қанша сотталған дедіңіз? 10 жылға сотталды деп сондай қағаз берген қолына. Ешқандай өкім ашпаған, сот ашпаған, өздері әкеліп берген. Later he got information, according to the information, his friend was sentenced to 10 years imprisonment without any legal reason. Now he asks for help from the president of